отырсыңдар қыздар? Қандай әдемі билеріңдер қыздар? Тамаша. Мен ондарға отырғанда бала Қар еріді, суақты, күндер келді, шуақты, байтақ дала келбеті, төкті кілем сияқты. Балалар, көктем аруын ортаға шақырайықшы. шақырамыз балалар. Шапалауынаш, кәнеки балалар. Келді көктемін, гүлдер бүршігін жары. Келді көктемім, жаңа бір үміт алып. Қуанып жасымызда кәрімізде, саламыз шаттық әнге бәрімізде. Көктем ару келді, Мен көктеммін, былтыр келіп кеткенмін, көзін ашып бұлақтың түбіне тал еккенмін. Сәлем бердім сұлу нәзік қыздарға, сәлем бердім ержүрек батыр ұлдарға. Құрметті ата-аналар, ханшайымдарымыз, сіздерді келіп жатқан 8-ші наурыз мейрамдарыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Балалар, сендерге тілерім бақытты балалық шақ тілеймін. Рахмет, көктем ханшайымы, қош келдіңіз. Біздің қыран тобының аналарына арналған ертеңгілігін бірге отырып тамашалаңыз. Келесіде біздің балапандар таппақ айтуға шығады. Марғұлан,